Уралда аралас жекпе-жектен әуесқой спортшылар арасында Қазақстан чемпионатының ақтық бәсекесі және номадтар шайқасы үш халықаралық кәсіби турнирі өтті. Әуесқой спортшылар жеті салмақ дәрежесі бойынша бақ сынасты. Жанкүйерлер әсіресе алматылық Мұратбек Қасымбайдың өнеріне тәнті болды. Әрине, көпшіліктің күткені кәсіби спортшылардың шайқасы еді. Бұл сында қазақстандықтарға Әзербайжан мен Ресей спортшылары қарсы тұрды. Жерлесіміз Болатбек Теміров ресейлік Ильмир Байымовтың қылқындыру әдісіне түсіп қалды. Атыраулық Исатай Теміров ресейден келген Артур Исхаковты екінші раундта нокаутқа жіберді. Орынборлық Болгар Клос болса ақтөбелік Сергей Морозовқа есе жіберді. Қазақстандық Рашид Дагаев ресей спортшысы Ильфат Халиповты қылқындыру әдісімен ұтты. Оралдық Дамир Смағұловта кәсібидің арғы бетінен келген Әзербайжанның атақты спортшысы Фуат Алиевке еш мүмкіндік берген жоқ. Білмеймін, енді қарсыласыма қарсы дайындаламын. Қарсыласым күресетін болса, мен ұрып төбелесем. Қарсыласым ұратын болса, мен күресіп төбелесем. Әр адам жақсы дайындалатын болса, мен ойлаймын, ол жеңіске жете алады деп. Бәрі өзіміздің қолымызда ғой. Данный турнир, который организовали. Жарыс өте мықты деңгейде өтіп жатыр. Әлем чемпионаттарының өзі дәл осылай ұйымдастырылмайды. Сондықтан оралдықтарға деген алғысым шексіз. Залда ине шаншар орын болған жоқ. Өткен екі жылдың ішінде үлкен жетістіктерге қол жеткіздік. Қай-қай жарысты алып қарасаңызда біз жалпы командалық есепте бірінші орын алып келеміз. Бүгінде Қазақстанның ММА мен күллі әлемнің спортшылары санасады.